Қазақстанда төтенше жағдай режимі алынды. Алайда карантин тәртібі сақталады. Бүгін ел президенті Қасым-Жомарт Тоқаев төтенше жағдай режимін қамтамасыз ету жөніндегі мемлекеттік комиссияның соңғы отырысын өткізді. Сонымен қандай салалардың қызметі қалпына келеді, ел экономикасын не күтіп тұр? Әріптесім Асылбек Тойбек тарқатсын. Президенттің бүгінгі мәлімдемесін көпшілік асыға күтті. Мемлекет басшысы әлі вирус қаупі сейілмегенін, сондықтан карантин талабы сақталатынын бірден жеткізді. Дегенмен көптеген саланың қызметі қалпына келе бастады. Қазірдің өзінде 1 миллион 100 мыңнан астам азамат жұмысқа шыққан. Бүгіннен бастап еліміз бойынша дүкендердің біраз ашылады. Сән салондарының, білім орталықтарының, тағы басқан сандардың қызметі қайта жанданады. Саябақтардағы шектеулер де алынады. Жолаушыларға арналған әуе тасымалының жұмысы қалпына келеді. Қоғамдық көліктер жартылай жүктемемен жұмыс істейді. Бірақ облыстар арасындағы көлік қатынасына қатысты шектеулер солай қала бермек. Жолаушылардан бетперде тағу талап етіледі. Көшеде 3 адамнан артық топтасуға болмайды. Мемлекеттік қызметшілердің 50%-ы қашықтықтан жұмыс істей береді. Сақтық шаралары сақталмаған жағдайда індеттің екінші кезеңі басталып кетуі мүмкін. Сондықтан өзіміздің аман саулығымызға ең алдымен өзіміз жауапты болуымыз керек. Індет қайта өршіген жағдайда үкімет нақты шұғыл іс-қимыл жоспарын дайындайды. Жұмыс барысында олқылықтардың болғанын да мойындауымыз керек. Індет көп таралып, экономикалық мәселелер қатты шығып кеткені рас. Соған орай, біз дер кезінде шұғыл шаралар қабылдадық. Көптеген мәселе қоғам өкілдерінің белсене қатысуы арқылы шешілді. Бұл халық үніне құлақ асатын мемлекет тұжырымдамасын жүзеге асырудың маңызды кезеңіне айналды. Коронавирус пандемиясы әлемдік рецессияның басталуына себеп болды. Тіпті ұзаққа созылатын экономикалық дағдарысқа да алып келуі бек мүмкін деген болжамдар жасалуда. Себебі экономиканың салалары тоқырауға ұшырап жатыр. 400 миллионнан астам кәсіпорын банкрот болудың алдында тұр. Әлемдегі еңбекке жарамды халықтың жартысына жуығының табысы азайған. Сарапшылар жаһан экономикасы соңғы 100 жыл ішінде болмаған деңгейге түсетінін болжап отыр. Осындай жағдайға қарамастан еліміз бірқатар басымдыққа ие деді президент. Ал экономист Диас Құмарбеков, бізде қаржы резерві жеткілікті және экономикалық тиімділікті арттыру үшін ресурстар баршылық деген пікірмен бөлісті. Президент Қасым-Жомарт Тоқаев выступил. Президент өз мәлімдемесінің басым бөлігінде ұлттық экономиканы сақтау және индустрияландыруға көп тоқталды. Өйткені Қазақстанның экономикасы қазіргі таңда негізінен энергетикалық ресурстарға, мұнай бағасына тікелей тәуелді. Мемлекет басшысы атап өткендей, пандемиядан кейін біздің экономикамыз бұрынғыдай болмайды. Біз қалыпқа келетін энергия көздеріне көшеміз. Сонымен қатар қайта өңдеу саласына басымдық беріледі. Себебі өзі өнім шығаратын мемлекет қана дағдарыстың салқынын айтарлықтай сезінбейді. Президенттің пікірінше, экспорт пен ішкі нарықтағы мүмкіндіктерді айқындайтын кез келді. Бұл ретте отандық тауар өндірушілерді қолдауға бағытталған шаралар мықтап қолға алынбақ. Сондай-ақ ауыл шаруашылығына ерекше басымдық беріледі. Үкіметке Атамекен ұлттық кәсіпкерлік палатасымен бірлесіп, бірнеше өңірде алқаптан сөреге дейін ауылдарда кооперациялық тізбекті дамыту жөніндегі пилоттық жобаны іске қосуды тапсырды. Ал содан соң 2021 жылдың ортасына қарай толыққанды бағдарлама әзірленеді. Бұл шаралар 2 миллионға жуық ауыл тұрғындарының табысын арттырып, отандық ауыл шаруашылығы кәсіпорындарының жүктемесін 53-70%-ға дейін жоғарылатады және әлеуметтік маңызы бар өнімдердің импортын азайтады деп болжануда. Біз жұмыспен қамту жол картасы бағдарламасын жүзеге асыруға 1 триллионға жуық теңге бөліп отырмыз. Бұл қомақты қаржы. Оны шағын бизнесті несиелеуге де пайдалануға болады. Соның бәрі құзырлы орындардың бақылауында болып, толығымен мақсатқа сай жұмсалуға тиіс. Осы күрделі кезеңде қаржыландырылып жатқан жобалар арқылы ең алдымен жаңа жұмыс орындарын ашу қажет. Бұған жұмысшыларды барынша көптеп тарту керек. Үнемі экономикалық табыс әкелетін немесе адами капиталды дамытатын бастамалар қолға алыну қажет. Осыған орай мектеп, аурухана және басқа да нысандар салынып жаңғырту жұмыстары жүргізілуге тиіс.
Баспана қолжетімділігіне де баса мән берілмек. Мемлекет басшысы кезекте тұрғандардың мәселелерін шешу үшін 5-10-20 несиелік тұрғын үймен қамтамасыз ету бойынша жаңа жобаны іске қосуды тапсырды. Осы мақсаттарға 390 миллиард теңге бағытталмақ. Биыл елімізде 15 миллион шаршы метр немесе 150 мың пәтер мен үй құрылысының рекордтық көлемі жоспарланған. Сонымен қатар президент микро және шағын кәсіпкерлікте дағдарыс кезеңінде жеке назар аударуды талап ететінін жеткізді. Осыған байланысты бизнестің жол картасы бағдарламасы шеңберінде шағын бизнес үшін арнайы шаралар қарастыруды жүктеді. Біз түсініп отырмыз ғой, мұнайдың бағасы түсті, жаңағы бұл айтқанда сұраныс түсті бүгінгі күні. Ұсыныс пен сұраныстың жағдайы ерекшеленіп отыр. Сол себептен қазір біздің экономикамыз бұл айтқанда минусқа кетті. Минус. Енді біздің мақсат анти дағдарысқа қарсы бағдарламалықлы экономикамызда орнына келтіруіміз керек. Баланс ретітуіміз керек. Сол үшін дағдарысқа қарсы бізге нақты экономикалық бағдарламалар керек. Бұл бағытта президент Тоқаев айтып өтті. Сонымен қатар енді көбінесе бұл істің мәселеде біз көбінесе қоғамдық ұйымдарды қосу керек. Қоғамдық ұйымдарды қатыстыру керек. Қоғамдық ұйымдар бүгінгі күні Қазақстанда өсті бар. Енді төтенше жағдай режимін енгізуден неғұрлым зардап шеккен экономика секторлары үшін форс-мажорлық жағдай деп тану нормативтік деңгейде бекітіледі. Сондай-ақ осы қиын кезеңде жұмыс істеп тұрған кәсіпкерлердің экономикалық белсенділігін қолдау, жеке меншік пен бәсекелестікті қорғау маңызды деді мемлекет басшысы. Жосықсыз кредиторлар тарапынан қысымға жол бермеу мақсатында заңды тұлғалар мен жеке кәсіпкерлерге қатысты банкроттық рәсімін жүргізуді ағымдағы жылдың 1 қазанына дейін тоқтата тұруды тапсырды. Асылбек Тойбек, Данияр Омар, Ботагөз Қайырбекова президент телерадио кешенінің көмегімен Нұр-Сұлтан қаласынан.